Әңгімемізді денсаулық сақтау саласымен сабақтай беретін болдық қой әйтеуір. Бұл жолы дәрі-дәрмекке кезек келді. Естеріңізде болса, өткен хабарымызда тек Қазақстанға арналған мына инсулиннің Өзбекстан дәріханаларында сатылып жатқанын сөз еткенбіз. Бекер әңгіме емес екен. Еліміздегі 70 медицина мекемесінің дәрілерді қолдану ережесін бұзғаны, сөйтіп психикалық, онкологиялық және туберкулезбен ауыратын науқастар тегін дәрі-дәрмекке толықтай қол жеткізе алмағаны анықталды. Нәтижесінде соңғы 3 жылда 4 миллиард теңгеге сатылып алынған дәрі-дәрмек артылып, көбінің жарамдылық мерзімі өтіп кеткен. Қараңыз, міне мыналар сол жарамдылық мерзімі өтіп кеткен дәрілердің бір бөлігі. Енді олардың көзін жойып құрту керек. Обалай дейсің. Амал жоқ, миллиондаған теңгенің дәрісі пешке отын болады, арнайы сұйықпен залалсыздандырылады. Нұргүл Нұрланқызы фармацевтика саласындағы былықты зерттеп көрді. Елімізде 2 миллион тұрғын мемлекет есебінен тегін берілетін дәрімен қамтылуы тиіс. Мұндай көмек 49 түрлі дертке шалдыққан науқастарға көрсетіледі. Оның қатарына эпилепсия, психикалық, сал, қан және қансыз диабет, қатерлі ісік аурулары кіреді. Ал оларға ақысыз таратылатын дәрінің 400-ден астам атауы бар. Тегін дәрімен қамтылуы тиіс жандардың бірі Айгүл, 42 жастағы келіншектің бүйрегі ауырады. Нақтырақ айтсақ, бүйрегінің қандағы қалдықтар мен сұйықтықты сүзетін бөлігі зақымданыпты. Оның ауру азабын тартып келе жатқанына 8 жыл. Науқас бұған дейін тегін дәріні бірнеше рет мүлдем ала алмай, әбден қиналыпты. Ал биыл препарат дер кезінде берілгенмен жеткілікті мөлшерде емес. Альфа-кальцидол, сивиламерокарбонат и цинокальцет. Осы үш препарат, осы дәрілер бізге өте қажет. Дозировканы азайтып атырда, дұрыс бермейді дозировка. Келесің, саған не бір штук береді, осы бүгінгі диализ күніне мне бір штук, штучна береді. Өз ақшамызға біз оны ала алмаймыз, өйткені біздің пенсиямыз өте кішкентай, біз тамақ аламыз ба, әлде дәрі аламыз ба, өте қиын болып тұр жағдай. Дәріге жіпсіз байланған осындай науқастар денсаулық сақтау министрлігіне жиі шағымданады. Содан бұлар ведомство өкілдері аймақтарды аралап, диспансерлерді жаппай тексеріпті. Нәтижесінде тегін дәрі тиісті азаматтардың қолына уақытылы тимейтіні анықталған. Яғни Айгүл сияқтыларға дәрі қажетті мөлшерде жетпей жатса, кей аурухана қоймаларында қорап-қорап препарат босқа шаң басып, қолдану мерзімі өтіп кеткен. По результатам проведенного мониторинга... Мониторинг жүргізу барысында біраз кемшілік анықталды. Мәселен, емдеу мекемелері қажетті дәрі-дәрмек тізімін дұрыс жасамаған. Мұның нақты дәлелі ретінде Алматы облыстық жетісі орталығындағы мерзімі өтіп жарамсыз болып қалған жалпы құны 17 миллион теңгелік дәрі-дәрмекті айтсақ болады. Олар ақыр соңында жойылды. Жамбыл облыстық жетістің алдын алу және оған қарсы күрес орталығында да осындай қауіп бар. Өйткені мұнда 2018 жылға қажетті препараттар тізімі құрылғанда 2017 жылдан қалған қордағы 28 миллион теңгенің дәрілері ескерілмеген. Әлгі қазына қаржысына алынған дәрі-дәрмек жойылған Алматы облыстық жетісі орталығы осы. Мекеме басшылары антиретровирустық препараттардың өртелгенін, сөйтіп бюджет ақшасының күлге айналғанын растап отыр. Бұл жағдай өткен айда болған. Қорап-қорап дәріні жарамсыз күйге жеткізгендер тек не деп ақталары білмейді. Бұл фактылар біздің орталықта болған, қазіргі кезде комиссия жұмыс істеп жатыр, сондықтан басқа ақпарат сіздерге бере алмаймын. Комиссияның жұмысы аяқталғанда толығымен хабарлау береміз. Негізінде тегін таратылатын препараттарды еліміздің әр аймағына ортақ оператор жеткізеді. Шенеуніктер дистрибьютордың жұмысында мін жоқ дейді. Алайда дәрінің науқастарға уақытылы берілмеуі жылда қайталанады. Бұған атқамгерлер аймақтардағы емханаларды кінәлап отыр. Өйткені ақ халаттылар тегін дәрі толық таратылды деп жалған есеп жасап, шындығында оны бәріне бірдей үлестірмейді екен. Осындай құйтырқы әрекеттердің кесірінен былтыр кей науқастар қажетті дәрісін 11 ай бойы ала алмаған еді. Мұндай жағдай Павлодар облыстық психоневрологиялық диспансерінде де тіркеліпті. Онсыз да жүйкесі жұқа пациенттерге дәрі бермей, әбігерге түсірген мекеменің басшылары бұл әрекеттерін былай түсіндірді. Мы поясняем. Психикалық ауытқуы бар адамдар психотроптық дәріні үнемі алып отыруға мұқтаж емес. Кейде олар ауруханада жатады және мұндай жағдайда науқастарға амбулаторлық дәрілер қажет болмайды. Немесе психикалық жағдайы қалыпқа түседі. Мұндай кезде де медициналық препараттарды қабылдаудың қажеті жоқ. Кей науқастардың дәрімен қамтылмау себебі осы.
Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, тегін дәрі-дәрмек тарату саласындағы бассыздық монумент таусылмайды. Кей медициналық мекемелер емдік қасиеті дәлелденбеген күмәнді препараттарды пациенттерге еш шімірікпестен беріп келген. Были выявлены медицинские организации. Дәрілік тізіміне клиникалық тиімділігі дәлелденбеген препараттарды кіргізген және осындай дәрілерді өздігінен сатып алған медициналық ұйымдар анықталды. Бұл дегеніміз бюджет қаржысын тиімсіз жұмсау. Мұндай жағдай Талдықорған қалалық және Жамбыл облыстық психикалық денсаулық орталықтарында, Павлодар облыстық психоневрологиялық, Алматы аймақтық онкологиялық диспансерінде болған. Қатерлі ісік дертімен күрескен жандарға пайдасы күмәнді дәрі-дәрмек беріп, бәлеге қалған Алматы аймақтық онкологиялық диспансеріндегілер де мәселенің мән-жайын ашып айтудан жалтарды. Мен қазір бұл сұраққа жауап беруге қиналамын, өйткені ешқандай сұрақтар бүгінгі таңда ашық күйінде қалып отыр. Жауап сол тексерістің қорытындысынан кейін болады. Жоққа да шығармаймын, нейтральный позиция беремін. Қазір мамандар осы орталықты қайта тексеріп жатыр. Ал күмәнді дәрі-дәрмекті науқастарға беруді тоқтатыпты. Сарапшылар дәріге қатысты дауға фармацевтердің біліксіздігі себеп деген пікірде. Бұл жағдай фармацевтердің сауатсыздығынан. Олар мәселен инсулиннің не екенін білмейді. Инсулин дегеніміз өмірлік маңызы бар препарат. Онсыз науқас бір күнде өмір сүре алмайды. Препаратты қабылдамаса пациент гиперглиемиялық комаға түседі. Фармацевттер мұны біледі ме? Олар науқастың дәрісіз өмір сүре алмайтынын түсінбейді. Бұл жағдайда жылдам әрі ұйымдастырылған түрде жұмыс істеу керек, бірақ бізде ондай жоқ. Дәйлә ханым мамандардың біліктілігіне баса назар аудару қажет деп есептейді. Инсулин демекші, бұған дейін еліміздегі инсулин көрші өзбек елінде табылған болатын. Тегін таратылуы тиіс препарат өзіміздің науқастарға жетпей жатқанда, әлдебіреулер оны көрші елге сатып, қалтасын қампайтып келген. Қазір күдіктілер анықталып, тергеу амалдары жүріп жатыр. СК фармация компаниясында кейде тауарды өңірлерге жеткізуді созбалаңға салатыны жасырын емес. Ал мұқтаж жандарды дәрімен толыққанды қамту үшін келер жылдан бастап өтінімдер электронды форматта қабылданбақ. Ал оған дейін тегін дәріге қолы жетпей жүргендер 1439 нөміріне хабарласып, өзіне қажетті ақпаратты біле алады. Ал жоғарыда аталған заң бұзушылық бойынша қазір 20 қылмыстық іс қозғалды. Мәселені бас прокуратура майшаммен қарап жатыр. Соған қарағанда аурудың аузынан жүріп, пайда тапқандарға тықыр таянған сыңайлы. Нұрбіл Нұрланқызы, Айгерім Шакаманова, Ұлан Нұрахмет, жақсылық тілепберген, Аптап.